Сәлем, достар! Сіздермен мен, Тоғжан, және сіз Тоғжан Калаев каналындасыз. Менің каналыма жарты жылдай болды. Және де осы уақыттың ішінде менің каналыма көптеген адамдар жазылды. Және де сіздер мүмкін менің каналым туралы көп білмейтін шығарсыздар. Сондықтан бүгінгі видеода мен менің каналым туралы фактілер туралы айтатын боламын. Егер видео көп түсірмей қалдым, кешіріңіздер. Сондықтан мен ылғи да тырысамын жиі видео түсіруге, сондықтан ал біз видеоға көшейік. Мен каналымды осы 2017 жылдың мамырында ашқан болатынмын. Менің ең бірінші видеом Пипи Эпи пародия. Бұл видеода мен түскен жоқпын, менің бауырым түскен болады. Үшінші факт, мен мысалы лайфхактар әлде пранктар түсіргенде барлық идеяларды өзім ойлап табамын. Мен ешкімнен мысалы плагиат етпеймін. Әрбір пранкты өзім ойлап табуға тырысамын, лайфхакты. Яғни менің каналымның, ну, бір лайфхактардың 70%-і оригинал. Ал қалған мысалы лайфхактар, пранктар жетпей қалса, оны басқа каналдардан ала саламын. Или ютубтан көрген лайфхактарды аламын. Сондықтан менің каналымдағы лайфхактарды сіз ешқандай каналдарда көре алмайсыздар. Ну, көрсеңіздер, бұл совпадение. Төртінші факт. Мен ютубты төртінші класста бірақ білдім. Осы уақытқа дейін мен канал ашқым келді. Әртүрлі ютубта андай советтер көрдім, қалай видео түсіруге болады, және де әртүрлі идеялар маған келді. Бесінші факт. Маған видеоға идеялар түнде келеді. Білмеймін, осы идеялардан мен ылғи да ұйықтай алмай жатамын, егер сол видеоны түсірмесем. Сосын бүкіл жерде, мысалы, сабақта да сол видеоға идея ойыма келе береді, келе береді, келе береді. Ал сол видеоны түсірсем, онда сол ойымдағы нәрселер кетеді және қайтадан идеялар келеді, сөйтіп келе береді. Алтыншы факт. Мен өзім түсіргім келетін идеялардың мен жартысын түсірмеймін. Маған өте біреулер ұнамай қалады. Сондықтан көп видеолар мен каналыма салған жоқпын. Мен видеоларымды телефонға түсіремін, Samsung J1 Mini'ға түсіремін. Ал видеоларыма монтаж жасаймын KineMaster приложениясында. Бұл өте керемет видео редактор. Онда мен керек емес видеоның керек емес жерлерін тез тез қия саламын. Ал тоғызыншы факт, мен видеоларымды мындай жарты сағатта түсіремін, ал монтаждаймын мен видеоларымды бір сағаттай. Себебі мен жарты сағаттай музыка іздеймін, әртүрлі эффекттер іздеймін интернетте, фотолар керек видеоға. Ал қалған жарты сағатында мен видеоларымды монтаждаймын. Ал ақырғы 10-шы фактты өздеріңіз жазып кетіңіздер комментарияға. Менің каналым туралы тағы да не білесіздер, менің каналым туралы не ойлайсыздар, не тілейсіздер, әлде мүмкін менің каналым сізге ұнамайтын шығар. В общем, менің каналым туралы шындықты жазып кетулеріңізге болады. Мен жаман комментарийларға ешқашан да ренжімеймін. Сондықтан ондеше кездескенше, сау болыңыздар!